Оңтүстік Кореяның Hyundai компаниясы Ioniq 6 электр машинасының техникалық сипаттамаларын ашты. Бұл брендтің алғашқы толық электрлік седаны. Автомобильде Ioniq 5 кроссоверы, Kia V6 хэтчбекпен және Genesis GV60 паркет төсемі салынған бірдей модульдік платформа бар. Артқы және толық жетекті нұсқалары бар. Жоғарғы модель жалпы қуаты 325 аттың күші бар. Екі электр қозғалтқышпен жабдықталған. 100-ге дейін үдеткіш 5.1 секундта жүреді. Жүріс қозғалысы 610 километрді құрайды. Электрогардың терминалдарға кернеуі 800 вольтқа болады. Бұл жағдайда 10-80%-ға дейін зарядтау уақыты 18 минутта алады. Сондай-ақ Ioniq 6-ны 400 вольтты терминалдардан зарядтауға да болады. Оңтүстік Кореяда электр көлігінің бағасы 42 мың доллардан асып жығылады. Басқа елдерде құны әзірге белгісіз. Созбайыс аукцион үйе винтажды көліктердің сирек кездесетін коллекциясы үшін 200 миллион долларды табуды жоспарлап отыр. Ол американдық өнеркәсіпші Оскар Дэвиске тиесілі. Қазір Нью-Йорктегі көрмеде көрермен 5 модельді тамашалай алады. Олардың құны 50 миллион долларды құрайды. Экспонаттардың қатарында 1937 жылы. Тамшы түріндегі шығанағы бар, Тальбо лагы да бар. Бұл автомобиль тарихындағы ең көркем көлік болып саналады. Мұнда Феррари, Мацерати, Альфа Ромео және BMW-ның да түр-түрі кездеседі. Бұл көліктердің керемет ететін көптеген себептері бар. Олардың әрқайсысы осы брендтің және осы уақыт кезеңінің ең үлкен жетістігін білдіреді. Бұл жинақ иесі жинаған ең құнды заттарының бірі. Оған барлығы 27 ретро темір тұлпары кіреді. Аукцион тамыздың 18 мен 29 аралығында Калифорнияның Монтерей қаласында өтеді. Швейцариядағы Цюрих көлінде көптеген жүзушілер жылына бірақ рет кездеседі. Цюрихте жыл сайынғы жаппай жүзу ұйымдастырылды. Көлді шығыстан батысқа қарай жүзіп өту керек. 6508 адам осы шараға қатысады. Қашықтық 1,5 шақырымды құрайды. Ауа райы өте қолайлы, күн райы плюс 30 градусқа дейін қызады, ал судың температурасы 24 градусты құрайды. Жүзушілер қауіпсіздігін жүздеген құтқарушылар мен полицейлер күзетеді. Көптеген адамдар үшін бірінші кезекте жүзу маңызды емес. Цюрихтің мына тұрғыны осы іс-шараға 15-ші мәрте қатысып жатыр. Мен күн сайын 1,5 шақырымды жүзіп артта қалдырамын. Маған жалғыз жүзгеннен гөрі көппен жүзген қызықтырақ. Цюрих көлі арқылы алғашқы жүзу 1985 жылы өтті. Содан бері осындай іс-шараға 132 мың адам қатысыпты. Австралиядағы осы курстарда олар шаштараздардың күрделі даналығын үйретеді. Сиднейдегі ұлттық драма өнер институтында студенттерге бұйыра және афротекстураланған шашты қалай сәндеу керектігін үйретіп бағуда. Ондай дағдылары бар, шеберлер жетіспейді. Ал сұраныс өте үлкен. Енді егер маған қара тері түсі бар адам бұйыра шашы бар отырса да, мен өзімді еркін сезінемін. Мектепті Сенте Симанга құрыпты. Оның айтуы бойынша мұнда тек практикалық дағдылар ғана емес, сонымен қатар тұтынушылармен қалай дұрыс қарым-қатынас жасау керектігі де басты назарда екен. Өкінішке орай біздің қоғамда бұйра шашты адамдарды жиі келекі қылады. Маған көптеген тұтынушыларым келіп, шаштары үшін шағымданып жатады. Осы курстарды ерекше деп атауға болады. Бұйра шашқа мамандандырылған шаштараздардың жетіспеушілігі байқалады. Бұл жалпы құбылыс, бұл қарапайым салон болсын, жалпы сұлулық индустриясы үшін де осындай мамандар керек. Мен көп жағдайда түсірілім кезінде шашымды сәндеп келгенді дұрыс деп санаймын. Себебі менің шаштарымды екінің бірі жақсы қылып сәндеген емес. Осындай курстарда бұйра шаштарды тек қана сәндеп қана қоймай, қара нәсілді адамдарға макияж негіздері де оқытылады. Колумбиядағы трагедия. Андес қаласында Антиокия департаментінде балалар оқып жатқан мектеп ғимаратына көшкін түсті. Өкінішке орай апат құрбандары бар.
Мен қоқсасындағы баланың көмекке шақырғанын естідім, бірақ біз оны шығарып, мүмкіндігінше тезірек ауруханаға жеткізуге тырысқанымызға қарамастан, бала қайтыс болды. Бізге балаға қауіп төніп тұрғанын ауруханаға жеткізілгенін және балалармен бәрі жақсы екенін айтты. Бірақ содан кейін жарты сағаттан соң бізге балалардың бірі қайтыс болды, содан кейін тағы екі адамның жан тапсырғаны туралы айтты. Не істеу керектігін білмейміз. Мектеп ғимаратында 22 бала мұғалім және оқушылардың бірінің анасы болған. Көбісі қашып үлгерген, бірақ үш бала қаза болды. Тағы екі оқушы мен мұғалім дене жарақатын алды. Алғашқы мәліметтер бойынша мектеп ғимаратының жоғарғы жағында су жиналған. Балалар қатты шу естіді. Олардың көпшілігі мектептен шыға алды, бірақ өкінішке орай біздің қалада қайғылы жағдай болды. Құтқару операциясының мамандары да айналадағы үйлердің тұрғындары да қатысты. Қазіргі уақытта іздеу жұмыстары аяқталды. Колумбияда көшкін жиі кездеседі. Ел таулы жерде орналасқан. Көбінесе нөсер жаңбыр жауады, ал үйлер көбінесе нышар салынған. Шри-Ланкадағы ең үлкен қаланың көшелерінде халық би билеп әндер шырқалуда. Ел президенті Готабай Раджапакса отставкаға кетті. Колумбадағы коменданттық сағатқа қарамастан адамдар көшеге шықты. Президент әкімшілігі Раджапакса бейсенбі күні кешке электронды пошта арқылы кетуге өтініш берді дейді. Бұл оның Сингапурға ұшқанынан бірнеше сағат өткен соң болды. Бұған дейін экономикалық дағдарысқа байланысты жаппай наразылықтар болған еді. Адамдар бірнеше ай бойы көшеге шықты. Алайда өткен аптада наразылықтар Колумбадағы үкіметтік ғимараттарды деген мың адам басып алған кезде шарықтау шегіне жетті. Басып алынған нысандардың арасында президенттің үйі де болды. Шри-Ланка тұрғындары Раджапакса отбасы мен оның серіктестерін инфляция, негізгі өнімдердің жетіспеушілігі және сыбайлас жемқорлық үшін айыптауда. Сонымен бірге Раджапакса сәрсенбіде президенттің міндетін атқарушы лауазымына өзінің серіктесі премьер-министр Ранила Викрамасинге тағайындалғанын айтты. Бұл одандық қатал наразылықтар да тудырды. Адамдар парламент пен премьердің үйін басып алып, оның да кетуін талап етті. Наразылық білдірушілер тек сайланған мемлекет басшысын мойындайды дейді. Егер Викрама Сингхе сайланса, біз парламентке тек 225 мың дауыс жинаған және 22 миллион адамды басқаратын адамға кім дауыс беретінін білгіміз келеді. Біз парламенттің халықтың пікірін ескеретінін, ескермейтінін білуіміз керек. Парламенті 20 шілдеде жаңа президенті тағайындайды деп күтілуде. Билеуші партияның дереккөздері Викрамасингхе басты үміткер екенін айтуда. Алайда шешім әлі қабылданған жоқ. Колумбияның орталығында орналасқан Мета кескіндеме бөлімінің табысы мұнай бен газ өндірісіне тиесілі, алайда Латын Америкасы туризм бағытынан пайда таппақ. Мета шынымен де үлкен әлеуетке ие. Бұл жердің інжу маржаны Макарена ұлттық паркі. Ол Каньон Кристес өзенінің бойында орналасқан. Бұл жеті түсті өзен деп аталады, өйткені су балдырларының әртүрлі түсіне байланысты өзенде түсін өзгертіп отырады. Тамаша, керемет әсер алдым, тып-тыныш. Бұл әлемнің жеті кереметі дерсің. Бұл бағыттың жоғарғы бөлігі, мен мұнда туристерді әкелген кезде олар қатты қуанады. Мен оларға тастар мен өсімдіктер туралы айтып беремін. Олар мені тыңдап әсерлермен бөліседі. 2000 жылдардың басында бұл аймақ фарк көтерілшілерінің бақылауында болды және кокаин плантациялары отырғызылды. Қазір Мета өзінің имиджін біртіндеп өзгертіп келеді. Бүгінде туристер мұнда пумалар мен бұғы маймылдарды көруге асығып келеді. Мұнда құстардың 500 түрі мекендейді және көптеген эндемикалық өсімдіктер де осында өседі. Суреттер бойынша мен бірге экожүйе бар деп күткен едім. Мен тек саяхатқа барамын және жолда не көретінді білмеймін. Бірақ мен бұл жерді керемет деп айтар едім. Егер Колумбияның оның қаншалықты әртүрлі екенін түсінсе, табиғат, мәдениет, керемет гүлдер, мұның барлығы жақсы табыс табатын көздердің бірі болуы керек еді. Мета туризмді дамытуға 40 миллион доллар салуды жоспарлап отыр. Бұл жүздеген жергілікті тұрғынды жаңа жұмыспен қамтамасыз етуге қол ұшын созады. Джекинс Австралияның Виктория штатының ормандарында 50 метрлік тау күліне көтерілуге дайындалып жатыр. Бұл қауіпті жұмыс, бірақ ол осы қызметін мінсіз атқарады. Бұл керемет әлем, әсіресе аспан бұлттарда болған кезде және сіз оларды көре аласыз, ертегідей болады. Мұны жоғалтсақ, өзегіміз өкініштен өртенер еді.
Джекин соңғайларда қымбат тұқымдарды шыңдарға жинау үшін осы жаппай ағаштарға өрмелеген командаға кіредім. Ағаштың тұқым бергенге дейін күту үшін 20 жылдай уақыт қажет, бірақ соңғы 2-10 жылдықта орман өрттері көптеген ағаштарды пісіп жетілгенге дейін жойып жатыр. Ормандар жетілмеген және қалпына келе алмайды. Егер өрттенген, біз араласып белсенді жұмыс атқармасақ, шығын азаймайды. Егін жиналғаннан кейін келесі қадам 11 мың гектар жерге себу арқылы ауадан 4,5 тоннадан астам тұқым тасталады. Біз артта қалуға тырысамыз. Мысалы, 2020 жылға орман өрттері кезінде 20 мың гектар жер болды. Олар егуді қажет етті және егумен жарамды болды, бірақ біз бүкіл аумақты қамти алмадық. Осы ағашты австралиялық емен деп те атайды. Оны жиһаз жасаған кезде, еден мен төсеніштердің қаңқаларын жасаған кезде жиі қолданады. Экологтар бұл ағаштарға екінші мүмкіндік керек деп есептейді. Еуропаны аралап жүрген американдық сәнді сатып алушылар джекпотты ұтып алғандай сезінеді. 20 жыл ішінде алғаш рет доллар бағамы еуроға тең болды. Бұл дегеніміз американдықтар үшін баға бірнеше ай бұрынғыға қарағанда әлде қайда арзан. Евро мен доллардың бағасы бір болғандықтан сауда жасауға тиімді. Біз жаңа сатылымға түскендей болдық. Бұл Париждің орталығындағы Мантай даңғылы. Ол Луи Витон, Шанель мен Гуччи сияқты сәнді бутиктерімен танымал. Соңғы күндері мұнда америкалықтардың қарасы қалың. Мен Еуропаға келген кезде американдық доллардың бағасы өскеніне өте қуандым. Американдықтар үшін Шанель сөмкесін сатып алу, айырбастау бағамынан үнемдеп, үйге бара жолда шекарада салықты қайтаруды ескерсеңіз, $1,000 жуық ақысын үнемдеп қалады. Ал Еуропа тұрғындары керісінше ақышқа сапар кезінде белгілі бір қаржылық қысымды сезінеді. Мүмкін біз ештеңе сатып алмайтын шығармыз. Францияда Шанель және Диор секілді брендтердің өнімдері өте қымбат тұрады. Әдетте ақышта олар арзан. Алайда осы валюта бағамымен бәріміз үшін қымбат болмақ. Кейбір сарапшылар мен доллар мен еуро арасындағы тепе-теңдік бірнеше аптаға созылуы мүмкіндігін болжамдарын айтты. Қызыл жарық жанып, машиналар кезекке тұрады. Бұл Кентер Мендеске арналған көрініс. Каракас көшелерінің бойында Венесуэла азамат брейкданс билейді. 27 жастағы биші әлеуметтік желіге арнайы вирустық бейнесін жариялайды. Бұл оның басты сырғанау деп аталатын қолтаңбасы. Бұл трюк брейкданста бар, оны көпшілік орындайды, бірақ олардың қашықтығы қысқа. Мен рекордтар кітабына еніп табыс табуды армандаймын. Мендес үлкен арманнан қорықпайды. 2024 жылы Парижде өтетін Олимпиада ойындарына Венесуэланың брейкданс ұлттық құрамасының құрамында өнер көрсеткісі келеді. Олимпиадалық дебют серфинг, спорттық альпинизм мен скейтбордингте кіріп отыр. Тіпті қарапайым трюк үшінде жақсы физикалық дайындық қажет, сондықтан брейкдансты басқа спорт түрлері секілді бағалау қажет. Енді брейкданс олимпиада ойындарының пәніне айналғандықтан адамдар оны кәсіби спорт деп танып, бізді мойындар деп үміттенемін. Ақша табу үшін Мендес күн сайын Каракас көшелеріндегі бағдаршамда би билейді, ал күннің соңында достарымен кездесіп, күні бойы олимпиадада алтын иелену үшін дайындалады. Брейкдансты олимпиадалық спорт түріне қосу дарында венесуэлық ұлдар мен қыздарға үлкен мүмкіндік сыйлады. Олардың көпшілігі толық емес отбасылардан шыққан жандар. Венесуэла брейкданс деп аталатын спорттық билерді дамыту процесіне енді. Біздер федерацияға қосылып, ұлттық және жергілікті жарыстарға қатысып жатырмыз. Брейкданс жақсы дене дайындығын, кәсіби спортшы ретінде талантыңдың шыңдауын қажет етеді. Бірақ сіз шынымен де жеңіске жеткіңіз келсе, аянып қалмасыңыз анық. Мендес 15 жыл бойы брейкданспен айналысып келеді. Спорттық биді бастаған шағында небәрі 12 жаста болған.
Мусонда жаңбыр Пәкістанда су тасқынына ұласты. Мұна бейне жазбада елдің солтүстігінде орналасқан ауылдық жерде баланы құтқарып жатқаны бейнеленген. Қыз бала судың құрсауында қалып қойған абырой болғанда баланы құтқарып, оны қауіпсіз жерге көшіріпті. Су тасқыны Демир ауданда апатқа ұласты. Екі қыз бала суға батып кете жаздады. Екі ер бала оларды құтқарып алды. Бас министр құтқарушыларға 1000 доллар көлемде сияқымен құрмет грамотысымен марапатталады деп хабарлады. Алайда кейбір жандардың жолы болмады. Соңғы аптада су тасқынының кесірінен 7 адам мерт болыпты. Хизер округінде бірнеше адам зардап шекті. Инфрақұрылым мен үйлер бұзылып, мал қырылды. Пәкістанның төтенше жағдаймен күрес ұлттық басқармасының келтірген мәліметі бойынша, биыл жаңбыр маусымында 176 адам қайтыс болыпты. Мыңдаған адам баспанасыз қалған. Естеріңізге сала кетейік, Пәкістанның тарихындағы ең нашар су тасқыны 2010 жылы тіркелді. Содан кейін елдің 1/5 бөлігі судың астында қалып, 20 миллион адам зардап шеккені есімізде. 1,5 мыңнан астам адам су тасқынының кесірінен жан тапсырды. Шри-Ланкада мыңдаған адам ел басшысының қызметтен кетуін талап етуде. Алайда қазір Арал мемлекетіндегі жағдай біраз тұрақталды. Президент қызметінен кетіп, оның қалған серіктестері де отставкаға кетті. Адамдар елдегі экономикалық дағдарыс үшін барлық кінәні Раджабстың отбасылық кланына жүктеп отыр. Габатая Раджабс президент болды. Оның ағасы Махинда мамырайына дейін премьер-министр креслосына жайғасты. Басилдың тағы бір ағасы қаржы министрін басқарды. Сол кезде ел экономикасы құлдырай бастады. Қазір президенттің міндетін атқарушы болып Раниль Вихрамасинг болған дейін ол премьер-министрдің қызметін атқарған еді. Ол сайлаудың әділ өтетінін бақыламақшы. Ал полиция үкіметтік ғимараттардың одан әрі тоналмауын қадағалайды. Парламент президентті 20 шілдеде таңдауы керек. Алайда саяси бақылаушылар Раджабс кланын құлату халықты тыныштандыру үшін жеткіліксіз дейді. Экономиканы қалпына келтіру үшін бізге саяси тұрақтылық қажет, ал саяси тұрақтылық елде адамдар сенетін басшы болған кезде орнайды. Дәл осы тұста билікке келген әулет сәтсіздікке ұшырайды. Наразылық шарасына қатысқан жандар Ранидің қызметтен кетуін талап етуде, алайда оны билік партиясы президент қызметі ретінде кандидат қылып сайлапты. Егер оның кандидатурасы бекітілсе, елде қайтадан толқулар басталуы мүмкін. Президенттің міндетін атқарып отырған адам отставкаға кетуі керек. Конституцияға сәйкес президент қысқа мерзімді үкімет құралатын және адамдарға көмектесетін парламент спикері тағайындалуы керек. Мен дизель, бензин мен дәрі-дәрмек, тамақ және басқа да өткір мәселелер туралы айтып отырмын. Биыл Шри-Ланка экономикасының өсу қарқыны 6%-дан асады деп күтілуде. Азаматтар жанар-жағармайды сатып алу үшін бірнеше күн кезекке тұрады. Бұған тұрғындардың еті үйренген, ал валюта резерві 0-ге дейін қысқарды. Өткен айда инфляция көлемі 54%-дан асып жығылды. Мыңдаған испандық өрт сөндіруші Каталонияда қызыл жалынмен күресуде. Жалын тұрғын аудандарға таралып, адамдарды эвакуациялауда. Бұл Испанияның оңтүстігіндегі Малага аймағы мекен Британ және солтүстік Еуропа туристері арасында танымал. Онда тілсі жаумен күресу үшін 18 тік ұшақ пен ұшақшы берілді. Жел күшейген кезде келесі күні көптеген кішкентай ошақтар пайда болады. Бұл бізді алаңдатып отыр. Тік ұшақпен сөндіретін су да таусылуға жақын. Өткен аптада Экстремадура аймағында Херте алқабы қызыл жалының ордасы болды. Мұнда арнайы техника жұмыс істеді және тік ұшақтар да жұмылдырылды. Бұл аймақ бұрын жазда жасыл және салқын болатын, қазір бәрі Бахадас пен Кордова, Сивири сияқты оңтүстік аймақтарға ұқсап барады. 10 шілдеде ауа температурасы көтерілді. Кейбір жерлерде ауа температурасы 45 градустан жоғары болды. Осы кезеңде тіркелген максимум 45,7 градусты құрады. Соның кесірінен ондаған орман өрті тіркелді. Метеорологтардың айтуы бойынша осы аптадан бастап ауа температурасы төмендей бастайды екен, бірақ әлі де жоғары болмақ. Жол толқынынан тек Испания зардап шегіп отыр. Бүкіл Еуропаның оңтүстігі Греция, Франция, Италияны қоса алғанда тілсіз жаудың құрбанына айналды. Франция
Қазақстанның оңтүстік батысында орман өртінен 11 мың гектар жер зардап шекті. 14 мың адам эвакуацияланды. Бірнеше өңірде қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Соңғы күндері кішігірім өрт шыққан Италияда ауа температурасы 40 градусқа дейін көтеріледі деп күтілуде. Ұлыбританияда ұқсас температура болады деп болжам жасайды мамандар. Бұрынғы антирекорд 2019 жылы Кембриджде орнатылған еді. Сол кезде ауа температурасы Цельсий бағаны бойынша 38,7 градусты көрсетті.